Қайырлы таң баршаңызға, тағы да хабарымызға енді-енді қосылып жатқан көрермендерімізге. Бүгін бізде студиямызда қонақта Жандос Жантайұлы Жолжанұлы. Жолжанұлы қонақта, дәрігер, травматолог. Ең бастысы алғашқы сұрақ, студиямызға қош келіпсіз. Ендеше жалпы жарақат алу мен оның қауіп жөнінде айта кетсеңіз. Жарақат алу кез келген жағдайда алуы мүмкіндігі зор қазір. Өндірісте, тұрмыстық жағдайда, үй жағдайында, көшеде, немесе жол апатты. Ол жарақат алғаннан кейін тұрғындарға берер кеңесім дәрігерге, маманына, травматолог дәрігерге қаралуын. Өйткені бізде болады, сынықшыға барып, содан асқындырып барып келеді. Ол кезде ондайда жарақаттың асқындыларын емдеу қиынға созылады. Одан кейін адамды қалпына келу ұзаққа созылады. Сондықтан жарақат алған жағдайда маманы дәрігер травматолог ортопедке көрінуге кеңес беремін. Ал ендеше мен қазір қыс болды, қыс келді, қыс басталғалы, енді жалпы осыдан алдын алатын, қыстың күндік жаңағы өз өзіңді алдын алу, жарақаттан алдын алу жөнінде кеңес беретін мекемелер болмаса, сондай азаматтар бар ма? Әр адамға өзінің қауіпсіздігін сақтап жүруге кеңес береміз. Негізі арнайы осындай жарақат алма дегеніне жоқ, бірақ өндірістік жарақаттардың алуын алуға әр мекеменің өзінің инженер-техника безопасности қауіпсіздік инженері бар. Олар күнделікті оларға мынаны істеме, мыналай істемесең жарақат алмайсың деген ол күнде инструктор жүргізіп тұрады. Ол әр мекеменің өзінің жаңағы инженер-техника безопасности бар, қауіпсіздік инженері. Албай көшеде кетіп баратқанда, үйден шығып баратқанда бұлай жүрме деген енді әр адам өзінің тайғақ жермен жүрмеу керек, аяғы таймайтын қысқы күні тайғақ көп. Тайғақ емес, аяқ киім киіп, жол көлік несіне түсіп қалмас үшін көліктен қашықтау жүріп, тек жол ережесін сақтап, арнаулы өтетін жерден ғана светофордың жасылы жанып, автомобильдер тоқтағаннан кейін барып өтуге кеңес береміз деп, артық кезеңінде жарақат алмас үшін өзін-өзі күтіп жүру керек. Қымбатты көрермендер, егер де толғандырып жүрген сұрақтарыңыз болса, бізде мінекей травматолог Жандос мырзаға қоятын сауалдарыңыз болса, бізге хабарласып сұрақтарыңызды қоюға болады әрине. Иә, біздің байланыс телефондарымызды көрермендеріміздің есіне сала кетейін, 222-333. Енді Жандос мырза осы орайда сұрақ туындап тұр. Алдымызда мейрамдар келе жатыр. Біздің халық енді мейрамдар күні көңіл көтеріп қыдырады дегендей. Осы мейрамдарға байланысты сіздердің жұмысыңыз 2-3 есе арта ма жалпы? Сол туралы айтып кетсеңіз. Ол солай. Кез келген мереке сатысында біздің тұрғындар өздерін еркін ұстайды, алкогольдік ішімдіктер пайдаланады. Тағы сол өзін-өзі сақтау нелері уже алкоголь ішімдік несегеннен кейін тежеледі. Инстинкт самосохранения дейді. Ол уже несей, сондықтан жарақат көп алады. Ал бұлай күндері, қыс күндері мысалға жарақат бөлімінде біздің жедел медицина көмек ауруханасы жарақат бөліміне күнделікті 30-40 адам бір тәулікте көрінсе, мереке күндері 70-120-ға дейін науқас көрінеді көмек сұрап жарақат бөліміне. Сол көмек алып кетеді. Көбісі ересектер оны? Ересектерді. Біз өткені ересектерге ғана көмек көрсетеміз, ал облыстық балалар ауруханасында күнделікті оларды да дәрігер-травматолог, бала дәрігер-травматологы кезекшілікте тұрады, ол кісілер сояққа барып көрінеді, балаларды сояққа көрсетеді. Түсінікті. Ендеше жалпы қыдырудан, мереке тойлаудан бастап алдық қой. Жалпы енді Ақтөбеден бір арнайы көп болам кездесемі жаңағы ананда барып қыдырып жатқанда, мында барып қыдырып жатқанда, база отдықтарында дегендей, ол жақта сақтала ма? Жоқ, оларды сақтағанда қазір жарақат міне қыс айы басталды. Барлық жерлерде катоктар ашылады қаланың кез келген жерлеріне. Және мына база отдыха демалыс орталықтары да қазір көбейіп келеді біздің қаламыздың сыртқы нелерінде. Ол жақта да жарақат алушылар көп. Өйткені зырғанақ не істегенде, тембөлі оларда да алкогольдік ішімдіктер пайдалану қосарланып жатыр. Демалыс орталығына адам демалуға барады, қосымша демалыс осы деп алкогольдік ішімдік пайдаланып, зырғанау несінде қауіпсіздік ережелерін сақтамағандықтан жарақат алып, аяғын, қолын сындырып
келіп жатады адамдар. Ендеше, қаншалықты алдын алу шаралары ұйымдастырылады осы базада, қаншалықты оның жақта қызығырақ деген сауалды біздің әріптестеріміз осы демалыс базаларына барып арнайы репортаж дайындаған болатын. Ендеше, сіз бен біз бірге барша Ақтөбеде бірге тамашалап алайық, сонан соң сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Бала да шаға да асыға күтетін қыс мезгілінде ақтөбелік тұрғындардың жақсы көретін демалыс орындарының қатарында көптеген кешендер бар. Біздің байқағанымыз кафе, мейрамхананы айтпағанда бой сергітіп демалуға болатын спорт демалыс орындары Ақтөбеде жеткілікті. Қыста таза ауа құшағындағы демалыста сүйер қауым шаңғысын, шанасын сүйретіп, қырға, тауға қарай ағыла бастайды. Бізде әрбір адам өз жанына жақын нәрсені еш қиналмастан таба алады. Мұз айдыны, шанамен сырғанау, шаңғы тебу және тағы басқалары бағалары 2000 теңгеден басталады. Сонымен қатар саунаға кіріп бассейнге шомыламын десеңіз, оған да барлық жағдай жасалып тұр. Сағатына 2500 теңге төлесеңіз болғаны. Қыстың қызығын сезінуден кеш қалғыңыз келмесе, осындай демалыс орындарына асығыңыз. Әйгерім Жаманова, Алтынбек Даутов, Арайлы таң. Мінекей, ендеше Жандос Мырза тағы да жаңа айтып өткенде сұрақтарға кезек бергенде, көбінесе қыс мезгілінде қай дене мүшелерінде жарақат көбейеді? Қыстың күні көбінесе жер тайғақ болады біріншіден. Өткені қазір көшені тазартады автокөлік жүреді, но мына пешеход адамдар жүретін жол. Тазартатын көліктер көп шықпайды. Ол жерлер көп тазартылмайды. Сондықтан ол жерлер тайғақ болады. Сол жерден құлады, немесе арнайы мына катокқа барып демалушы жасөспірімдер, студенттер, жас нелерде жиі кездесетін жарақат мына катокты көбінесе мына аяқтың тобықтарын шығару, сындыру жарақаты көп кездеседі бізде. Ал көшелікте күнделікті құлағанда мына әсіресе 40-50-ден асқан апаларымызда жиі кездеседі. Білектің білезік тұсында сол білезік тұсында білек сүйектерінің сынығы жиі кездеседі. Орысша айтқанда перелом типичный месте дейді предплечье. Оң жақ болсын, сол жақ болсын. Адам құлап бара жатқанда өзін өзі сақтау мүмкін қолын тіреп қалады. Сол уақытта сол жерден сынығы жиі кездеседі. Қыстың күні бізді жарақаттады. Енді жалпы тақырыпқа орала кетсек, біздің тақырыбымыз қыстың қызықтары. Сіз үшін қыс қаншалықты қызық? Ұнатасыз ба жалпы қыс мезгілін? Қыс мезгілі жақсы. Көшенің бәрі аппақ қар. Ауа таза, өзін жазырған ақтебу нелер, мысалы, катоктарға барып, конки теуіп, демалуға болады. Қыстың өзінің ерекшеліктері бар ғой. Жазда ыстық болса, көлге түссе, қыста каток кісірғанап, шаңғы теуіп дегенде, салқын неде, сергек жүріп нестеуге болады. Сіз қыста қалай демалғанды ұнатасыз? Өз басым, бала көзімде шана шаңғы тепкен жақсы көретін. Қазіргі уақытта енді шана шаңғы тебуге уақытым жоқ шын дейсің. Ал негізі сол жаңағыдай демалыс орталықтарына барып шаңғы теуіп, не істеп демалғанға ештеңе жетпейді. Әлбет, ендеше бізде Арайлы таң бағдарламасының өзінің келген қонақтарына қойылатын арнайы сұрақтары бар. Жеңіл-желпі сұрақтар. Ендеше бастаймыз ба? Бастайық. Сол сұрақтардың біріншісі, таңертең жеңіл тұрасыз ба, сергек тұрасыз ба? Иә, сергек тұрам. Сергек тұрғаннан кейін жалпы жұмысқа жиі кешігесіз бе? Жұмысқа кешікпеуге тырысамын, жиі кешікпеймін. Егер автобустан қалып қойсам, онда таксимен уақытында үлгеріп барамын. Ақша үнемдей аласыз ба? Ақша үнемдей аласыз ба? Үнемдей аламын деп ойлаймын. Жалпы сіз үшін нені кешірмес едіңіз өзіңізден, болмаса жақындарыңыздан? Нені кешірмеге болады соншалықты? Сатқындықты. Сатқындықты. Фобияңыз қандай? Неден қорқасыз? Мен бе? Ойланбаппын. Біздер енді дәрігерден қорқамыз. Фобиямыз сол, сіздердің қорқарын. Өмірде жалпы.
ойланбаппын ол сұрақтан. Ештеңеден былай қорықпайтын сияқты. Қорықпайсыз ба? Бәрекелді. Кішкентайыңызда өтірікті көп айттыңыз ба? Жоқ. Отличник болдым, өтірік айтқан жоқ. Қандай армандарыңыздың орындалуын қалайсыз тезірек? Тезірек? Арман көп қой, бәрібір де тезірек орындалмайды. Орыстарда бір сөз бар. Мечты остаются мечтами, на то, что, потому что они не все сбиваются. Дейді. Сондықтан, ол армандаған дұрыс адамды алға итермелейді, жетелейді. Ал арманның бәрі орындала берсе, ол арман емес, просто қол жетінді мақсат болып қалады. Сондықтан арманымыз болған дұрыс деп ойлаймын. Ал сіздің мамандығыңызда, бала кезіңізде армандадыңыз ба? Дәрігер боламын деп бала кезімде армандаған жоқпын. Мектеп бітіргеннен кейін өмірге уже қандай маман болам, қалай өсем дегенде, сол халыққа қызмет ететін маман иесі болсам деген, сол енді Алла Тағала ниетін беріп, не дәрігер маманы болып шығып отырмын. Енді қызық болсын, бала кезіңізде қай мамандықта болашақта игеремді ойладыңыз? Біз енді Совет Одағының кезінде оқыдық қой бала кезімізде. Сол есімде 3-4 сыныптарда, класстарда сол кезде шығарма жазғанда мен болашақта космонавт боламын деп жазатынмын. Артынан ұшқыш боламын деп. Ну, енді мен дәрігер маманымын, қазір мысалға халыққа көмек көрсетемін, халықты емдеймін. Еш өкінбеймін, біз осы мамандықта ғалымдамын. Есі басқа мамандыққа мен қазір барып кете алмаймын. Осы мамандықта, нанды осы мамандық халыққа қызмет етіп жүремін. Керемет мамандық, көп көп рахмет. Енді бәрі де сол кезде қарап отырсақ, Совет үкіметінің кезінде бәрі космонавт боламын деп армандаған ғой. Бірақ қарап отырсақ, соның тек екеуінің ғана арманы орындалған екен. Иә. Ендеше сізге көп-көп рахмет айтамыз, алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызда сәттілік тілейміз. Көп-көп рахмет. Қош сау болыңыз. Жақсы сау болыңыздар. Ал қымбатты көрермен, сіздермен қоштаспаймыз. Эфирде жарнама.